الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وبعد. برغنا قاز دوستق قاز بك بي بابامز يل عرلاب جرسي جابان دالادا جالغز بر كيزيغي كيزيبت آتي كتكين قاز دوستق قاز بكت گرگين كيزيدن يسي تورلترب قوي سويب الكين تماغستيب قناق قلبت. Қазбек би және оған ерген адамдар алдына табақта ет тартылады. Табақтағы етке қолын сала берген кезінде үй иесі жігіт әдемі бір табаққа еттерін үйіп салып, ет ауқатты шымылдырықты ашып жіберіп, шымылдырықтың ішінде ағаш төсекте жатқан иттің алдына қояды. Ит жатыр екен шымылдырықтың ішінде. Сонымен иттің ит аяғын алып келеді. Сүйдетті етін жонып тастаған сүйек саламдар, қаған құтқан тамақтар, пошақ мұжақтарды иттің ит аяғына бірақ салады да мойына шылбыр байланған, шашы алба жұлба болып кеткен, үсті жуылмаған су тимегенде пәленбай уақыт өткен, көзі кіртиіп кеткен бір қызды сүйреп әкеледі ит сияқты қылып. Сүйдетті ол қызды отырғызып қояды да жаңағы ит аяқты алдына итере салады. Жағдайдан сезіктенген қаз дауысты Қазбек би қолын майлықпен сүртеді де арқасын жастыққа беріп жантая кетеді. Қаз дауысты Қазбек би үй иесіне түсінбестен таңырқап көзімен сұқтана қарай қалады. Мәселенің мән-жайын бірден түсінген үй иесі әңгімені көп созбастан бастайды. Мынау қыз менің қыздай айттырып алған келіншегім еді. Сүйіп қосылған адал жарым еді. Ақ некемен қосылған адал жарым еді. Жаугершілік жаманда елді жоңғар шапты. Сол кезде осы жұбайымды күң қылып өздерімен бірге байлап әкетті. Сіз жоңғар қонтайшысымен келісіп, жоңғар қонтайшысы бүкіл құлдардың барлығын, күңдердің барлығын, тұтқындардың барлығын қайтарыңдар деп бұйрық берген кезде мен де өзімнің адал жұбайым жарымды тұтқыннан қайтарып алуға бардым. Сөйтсем, бұл бәтшағар өзін иелеп алған бір жоңғардың жігітіне ғашық болып қапты. Мен ары кетейік дедім, бері кетейік дедім, ол көнбей қойды. Қайтпай қойды. Қанша жерден қыстасам да қайтпай қойды. Содан кейін ақырында жыларман күйге түсіп тұрып айттым. Ей адал жарым, қанша жылымызды бірге өткіздік. Екеуміз сүйіп қосылдық, махаббат болдық. Адал жарым, ең құрғанда мен сені анау қазақ елінен шанс сан мыңдаған шақырымнан іздеп келдім ғой. Ең құрғанда анау төбенің басына шейін мені шығарып салсаң қайтты деп айттым дейді. Сөйтсем, мақыл деп көнді дейді. Ана төбенің басына қыр аса берген кезде мойнына қайысшы байладым да аттың арқасына өңгеріп алып қашып кеттім дейді. Әне мені қазақтың даласына, қазақтың шекарасына кірдік ау деп енді демала бергенімде арқамнан бір шаң көтеріліп бір атты адам шауып келе жатты дейді. Қарасам, жағы жігіттің иелеп алған жоңғар жігіті екен дейді. Жаңа қыздың иелеп алған жоңғар жігіті екен дейді. Атынан қарғып түсті де айтты дейді. Ей қазақ, кел сайысайық, қайсы біріміз жеңсек, сол адам мына келіншекке ие болсын деп айтты дейді. Мен де атымнан қарғып түстім де онымен сайыса кеттім дейді. Сол кезде атымның арқасында өңгеріліп жатқан жағы келіншегім мені аяғыма жармасты дейді. Аяғыма жармасты да екеуі мені екеулеп тұрып өлтіре берді дейді. Өлдім ау, біттім, күнім біттім деген кезімде дейді. Күшік кезінен асырап алған итім жоңғардың жігітіне қарап атылып, жоңғардың жігітін талап тастады дейді. Сол күннен бері мана итіме әйелім сияқты мәміле қыламын, әйелім сияқты құрметтеймін, әйелім сияқты аз тамақ беремін, ал иттік қылған әйеліме
ит сияқты мәміле қыламын, ит аяқпен тамақ беремін деп айтты дейді. Сонда қаз дауысты Қазбек би бабамыз шіркін дана болған ғой. Сен, дейді жігітке қарап, сен қыздың жүрегін білегіңмен жаулаймын деп қателесіпсің дейді. Ал қыз болса дұшпанға жәрдем беріп қателесіпті дейді. Қызды төркініне жібер, сөйтті өзің басқа қызға үйлен деп өзінің әділ шешімін беріп жүріп кеткен екен дейді. Бұны не үшін айтып жатырмын? Бұл бүгінгі тақырыбымыз уәли, қыздың уәлие некеде уәлилік тақырыбы. Яғни әйел адамды тұрмысқа беретін кезде оның уәлие, яғни әкесі немесе ағасы, інісі сияқты бір еркек адам тұрмысқа беру керек деген шариғатта заңдылық бар. Не үшін осы заңдылық? Өйткені әйел адам өте ақылы, бір сезімтал болып келеді. Бір адам ғашық болатын болса, бір адамға ғашық болатын болса, құлағымен біреуді үйіп тұрып, біреуге өліп өшіп ғашық болып қалатын болса, оның миы істемей қалады. Көзі соқыр болып қалады. Өмірден тәжірибесі жоқ болған қаншадан қанша қыздарды мына өмірде суайт болған, өздерінің әдем тілімен, байлықтарымен, жағдайларымен, сұлу келбетімен, мүсінімен алдап жатқан жігіттерді көріп жатырмыз. Қаншадан қанша қыздарымыз осының кесірінен ойнап жүріп, от басып жатыр. Қаншадан қанша қыздарымыз неке көрместен босанып жатыр. Қаншадан қанша қыздарымыз мектептен белі шықпай жатып, екі қабат болып жатыр. Қаншадан қанша шараналар дәретханаға тасталып жатыр. Не үшін? Өйткені осының барлығы әйел затының әу баста сезімтал болып жаратылғандығы үшін. Сондықтан да асыл дініміз әйел адамды өз-өзін некелесуге рұқсат бермеген, бәлкім әйел адамды некелейтін кезде әйелдің рұқсатымен оның әкесі некелесін деген. Әкесі болмаса баласы, ағасы, інісі некелесін деген. Не үшін? Өйткені Алла Тағала адам баласын жаратты. Ұлды да қызды да жаратқан Алла Тағала. Егер де біздер шариғаттың осы дана шешіміне бас игенімізде еді, қоғамда болып жатқан көпшілік түйткілдер бұл күндері болмаған болар еді. Акенің ақ батасымен ғана пабалдырықты аттап шыққан қыз келіншектер ғана бақытты өмір сүре алады ағайындар. Енді бүгін уәлилер және қыздың теңдестері деген бапқа кезек берсек. Сұрақ, уәли дегеніміз кім? Кім уәли болуға лайықты? Жауап, неке кезінде уәли болуға 4 адам лайықты болып табылады. Бірінші тайпадағы адамдар ол туысқандар, туған туысқандар. Екінші тайпадағы адамдар әл-уәлі арқылы жақындасқандар. Үшінші тайпадағы адамдар имам, патша, әкім қаралар. Төртінші тайпадағы адамдар иелік себепті адамдар. Ең бірінші туған туысқандарына кезек береміз. Әйелді ең бірінші некелеуге лайықты адам туған туысқандары. Туған туысқандары бар кезде ешкім оны некелей алмайды. Туған туысқандары да өзінің ретімен басталады. Мәселен, туысқандардың арасында ең жақыны алдыңғы орынға қойылатыны әйелдің баласы. Егер әйел есік көрген адам болса, оның баласы әйелді некелей алады. Сосын баланың баласы солай қарай кете береді. Немересі, шөбересі осылай некелей береді. Егер де әйел баласы жоқ әйел болса, әрі қыз болса, есік көрмеген әйел болса, онда ол әйелді ең бірінші некелей алатын адам әкесі. Әкесі жоқ болса, әкенің әкесі, оның әкесінің әкесі солай қарай кете береді. Егер олар да жоқ болса, әке шешесі бір болған аға інілері. Егер әке шешесі бір болған аға інілері де жоқ болса, әкесі бір болған аға інілер. Ол да жоқ болса, шешесі бір болған аға інілер. Сосын олар да жоқ болатын болса, әке шешесі бір болған аға інінің балалары. Егер де ол да жоқ болса, әкесі бір болған аға інінің балалары. Ол да жоқ болса, шешесі бір болған аға інінің балалары. Осылай кете береді. Қанша төмен түссе де. Сосын
әкенің әкесінің әке шешесі бір болған ағайындылары. Сосын әкенің әкесінің әкелес болған ағайындылары. Әкенің әкесінің шешелес болған ағайындылары. Осылай кете береді. Яғни бірінші туған туысқандарының арасынан ізделеді уәли деген. Егер ол табылмаса, уәла себепті. Құлдықтан, өзін құлдықтан азат еткен адам уәли болады. Жаңағы туған туысқандар болмаған кезде. Енді бұның ұқсасы жоқ шариғатта, сол үшін біз оған көп тоқталмаймыз. Егер де ол да табылмаса, ол кезде имам, бас имам. Сол районның бас имамы, облыстың бас имамы оның уәлиі бола алады. Ресми имамдар. Кім көрінген мен уәлимін деп шеше бермейді. Бәлкім бұл да өзіндік тәртіппен реттелген. Ол да болмайтын болса, егер де құл күң болатын болса, мысалы Құдай сақтасын, олдай заман жоқ қазір, ол кезде оның иелері иелік етеді. Ол енді заман жоқ болғандықтан біз оған көп тоқталмаймыз. Сұрақ. Балағат жасына толған азат әйел өзінің рұқсатымен ғана некелесетін болса. Енді оған уәлиі келіспесе. Онда оның үкімі не? Жауап. Абу Ханифа радиаллаху анхудың ұстанымы бойынша некелесуші жан, мейлі ол қыз болсын, мейлі ол есік көрген келіншек болсын, уәлиінің келісімінсіз өзінің разылығымен некелесуіне болады. Ал Абу Юсуф және Мухаммед рахималлаһи тааля айтады, неке қыздың уәлиінің рұқсатынсыз байланбайды дейді. Және осы ең лайықты болып табылады бұл күнімізде, әсіресе фитна көбейген заманда. Және осыны ұстану қазір біздің діни басқармамыздың, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ғалымдарының фатвалары осыған саяды. Әкем марқұм ғұламалар кеңесінің мүшесі болды. Осы Абу Юсуф және Мухаммед рахималлаһи тааляның ұстанымдарымен фатва беретін еді. Яғни біздің Қазақстанда осы фатва жүреді. Сұрақ. Уәлидің ақыл есі бүтін қызды қыздың рұқсатынсыз некелеуіне болады ма? Құқығы бар ма? Жауап. Ешбір уәли, ешқандай қызды мәжбүрлеп тұрып тұрмысқа беріп жіберуге құқығы жоқ. Қараңызшы дініміздің асылдығын. Қыз уәлидің рұқсатынсыз, уәли қыздың рұқсатынсыз тұрмысқа шыға алмайды. Міндетті түрде екі жақта разы болу керек. Мейлі ол қыз болады ма, мейлі ол есік көрген келіншек болады ма, қызық емес. Міндетті түрде оның рұқсаты алынуы керек. Сұрақ. Енді қызды мәжбүрлі түрде тұрмысқа беруге болмайды дегенге келістік. Енді көпшілік әйелдер өз-өздері некелемейді. Бәлкім уәлилері некелейді. Енді уәлиді қызды некелеген сәтте алдымен қыздан рұқсат сұрау керек па? Жауап. Қыздың рұқсатынсыз некелеуге болмайтын болғандықтан уәли алдымен қыздың алдына келіп тұрып, пәленше сенің қолыңды сұрап келіп жатыр. Оған не деп айтасың? Тиесің ба оған? Тұрмысқа шығасың ба? Разысың ба деп сұрауы керек. Егер разылық білдірсе, қызын тұрмысқа береді. Разы емеспін десе, жоқ, қызын тұрмысқа бермейді. Сұрақ. Қыз егер де мәселен тілімен айтуға ұялса. Қыз тілімен айтуға ұялса. Ол кезде не істейміз? Ол кезде қыз күлсе, тыныш тұрса, үнсіз ғана жыласа, ол қыз разы дегенді білдіреді. Ал есік көрген келіншек болса, міндетті түрде тілімен айту керек, разымын немесе разы емеспін деген сөзді. Сұрақ. Бір қыз тұрмысқа шықса, сосын жесір қалса, уәли оны екінші рет тұрмысқа беруді қаласа, одан сұрауы керек па? Жауап. Бұл жағдайда міндетті түрде екі нәрсе болу керек. Біріншісі, уәли одан рұқсат сұрау. Екіншісі, ол рұқсат сұралған кезде міндетті түрде өзінің разылығын ауызша білдіруі керек. Өйткені ол есік көрген, ол енді ұялмайды. Сұрақ. Қыз тұрмыс құрған жоқ, бірақ қыздық пердесін бір ойнастық жасау арқылы, ойнап жүріп отбасы арқылы айырылып қалды. Ол кезде немесе бір жарақат алумен ойнас қылумен айырылып қалды. Ол кезде онда оның үкіміне, ол қыздың үкіміне қыз ретінде қараймыз ба, әлде есік көрген келіншек ретінде қараймыз ба? Абу Ханифа радиаллаху анху айтады, ол қыздың үкімінде дейді. Одан рұқсат алынған кезде жым тұрса болды, ол разы дегенді білдіреді дейді. Ал Абу Юсуф және Мухаммед рахималлаһи тааля, ол
есік көрген келіншектің көмінде дейді. Одан рұқсат сұралған кезде міндетті түрде ол өзінің еркін ойын білдіру керек дейді. Енді бір қыз тұрмыс құрған жоқ. Бірақ қыздық пердесін бір аурумен, бір қатты жерден секіріп қалып, атқа мініп қалып, қазіргі мәселен шайтанлар ба, велосипед айдап қалып, әйтеуір бір нәрсемен құлап қалып, астына бір нәрсе кіріп кетіп, не болмаса осыған жатқызуымызға болады, мәселен, педофилдік жағдайға ұрынып қалып, осылай қыздық пердесінен айырылып қалса. Ол кезде оның үкімі не? Жауап, ол барлық ғалымдардың келісімі бойынша қыз үкімінде. Қыз үкімінде. Ол адам қыз сияқты мәміле жасалынады. Тіпті ғалымдарымыз ондай адамдарға, олай қыздық пердесін айырылып қалған адамдарға, дәрігердің көмегіне жүгініп, қыздық пердесін қайтаруы керек дейді. Өйткені ол қыздық пердесі арқылы ол келешегін байлайды. Бұл бешерде ешқандай кінә жоқ. Ауру болғандығы, немесе бір қатты секіргендігі, немесе мәселен педофилдік жас кезінде біреудің құрбаны болғандығында ешқандай кінә жоқ. Егер ойнап жүріп, от басып, содан кейін қыздық пердесін тіктіретін болса, ол адам харам тірлік істеген болады. Күйеуін алдаған болады. Ал егер де мынандай бір ауру себепті, жарақаттану себепті, немесе педофилдің құрбаны болу себепті қыздық пердесін айырылып қалса, ол адам қыздық пердесін тіктіріп алуға лайықтырақ болады. Неге? Өйткені ол адам өзінің еркінен тыс орын алды. Сұрақ. Бір кісі балағат жасына толған қызын тұрмысқа берсе, күйеу жігіт қызға айтса, саған неке жайлы хабар жетті, ал сен тыныш тұрдың десе, ал қыз керісінше мен тыныш тұрмадым, бәлкім мен жоқ деген жауабымды бердім, әйтсе де әке шешем мені зорлап тұрмысқа беріп жіберді десе, ол кезде кімнің сөзі алынады? Абу Ханифа радиаллаху анхудың ұстанымы бойынша бұл кезде қыздың сөзі алынады. Және қыздан ант ішпейді деп айтылмайды. Болды, қыздың сөзі рас, болды, олардың ортасында неке жоқ деп саналады. Өйткені қыз бұл жерде разы емес. Сұрақ. Жақын уәлие бір жаққа сапарлатып кеткен болса, сөйтті де қызды некелестіруге өте қатты қажеттілік туындап қалды. Ол кезде алыстау уәлиіне некелеуге рұқсат па? Мәселен, бір қызды әкесі некелеу керек еді. Әкесі сапарлатып кетті. Қыздың ағасына жаңа қызды некелеуге рұқсат етіледі ма? Жауап. Егер де жаңағы ненің қыздың әкесі жаңағы жақын уәлие бір жылдық сапарға кетсе де, бір жылсыз ол жерден хабар алыну мүмкін болмаған жерге сапарға кетсе, бір жылсыз ол жаққа байланысу мүмкін болмаған жаққа сапарға кетсе, сол кезде ғана рұқсат беріледі. Ал қазіргі жаһандану заманында оның ешқандай ұқсасы баламасы жоқ деп ойлаймын. Өйткені бір жыл бойы хабар алынбай тын жаққа кететін адам болмаса керек. Сұрақ. Жынды әйелдің ұлы және әкесі бар. Оны некелейтін уәлие кім? Жауап. Абу Ханифа радиаллаху анху және Абу Юсуф рахимаһуллаһ ұстанымы бойынша оның баласы оны некелеуге лайықты. Ал Мухаммед рахимаһуллаһ айтады, оның әйелдің уәлие әкесі болып табылады дейді. Сұрақ. Әке жағынан болған туысқандары жоқ болса, әпкесі, анасы және нағашы әпкесі сияқтылары балағатқа толмаған ұл қыздарды үйлендіре алады ма? Жауап, иә, олай етуіне болады. Сұрақ. Әке балағатқа толмаған қызын үйлендірсе, ел жұрттың беретін махырынан аз махыр талап етсе, немесе баласын үйлендіріп ел жұрттың беретін махырынан көп махыр талап етсе, оның үкіміне жауап, бұлай істеу әкеге және атаға рұқсат етіледі. Ал екеуінің өзгесіне рұқсат етілмейді. Әкеге және әкенің әкесіне оның әкесіне ғана рұқсат етіледі. Сұрақ. Уәлилікте туысқандық және сіз тілге алған шарттардан өзге шарт етіледі ме? Жауап. Уәли болатын жан міндетті түрде ақыл есі бүтін және балағатқа толған бала адам болуы керек. Балағатқа толмаған және жынды адамнан уәли болу құқығы алып тасталынады. Сұрақ. Балағатқа толған әйелді уәлиі мәжбүрлей алмайды дегенді айттыңыз. Балағат жасына толған әйел не келесіп, ел жұрттың беретін махырынан аз махырға келіссе, қыздың уәлиіне қыздың таңдауына қарсы уәж айтуына болады ма? Мәселен, бір қыз өзі некелесіп алды, бірақ ел жұрттың беретін махырынан аз махырға келісіп кетті. Алдан бәйтеуір қыздың көзі соқыр болып тиіп кетті. Қыздың әкешесіне оның некесіне қарсы шағым айтуына болады ма? Абу Ханифа радиаллаху анху айтады, қызға ел жұрт беріп жатқан махар берілмейінше, не болмаса жұбайынан ажыраспайынша, уәлиіне шағым айтуына хақысы бар.
Не үшін бұл жерде тек қана Абу Ханифаның ұстанымын айтып жатыр? Өйткені Абу Юсуф және Мұхаммад рахималлаһи тааладың ұстанымдары бойынша уәлиінің рұқсатынсыз қиылған неке, және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасындағы ғалымдарымыздың, мен білетін ғалымдардың ұстанымы бойынша уәлидің рұқсатынсыз қиылған неке неке болып саналмайды. Сұрақ: балағат жасына толған қыз жігітке өзімен үйленуге рұқсат етсе, сосын екі куәнің куәлігінде неке байланса, бұл неке дұрыс болады ма? Бұл да жаңағы Абу Ханифа және оның екі шәкіртінің ортасындағы қарама-қайшылыққа қайтарылады. Абу Ханифа дұрыс болады десе, оның екі шәкірті дұрыс емес, уәлиі міндетті түрде рұқсат беруі керек дегенді айтады. Енді теңдікке қатысты мәселелер. Атам қазақ керемет мақала айтқан осы қыздың теңдігі жайлы. Теңімен, тезек қабымен деген. Негізі жалпы бұл шариғатымыздан төбі астары шариғатымызда жатқан мақал-мәтелдер. Жалпы мен өзім білетін мақал-мәтелдердің 90%-ына, 90%-ына жуығын ой елегімнен өткізіп көрдім. Тіпті осы 90%-ына дейін дінден тегі бар. Діннен түбірі бар мақал-мәтелдердің. Көп мақал-мәтелдер шариғатта, хадистерде түбірін тауып жатамыз. Теңдікке қатысты мәселелер мысалы. Сұрақ: теңі деген не? Теңдік деген не? Жауап: теңі дегеніміз, ол тең дегеніміз, ол сен сияқты деген мағынаны білдіреді. Енді діндегі теңдік дегеніміз, ол дегеніміз дінді ұстауда, яғни тақуалықтағы және салихтықтағы теңдік. Пасық еркек салихалы қызға ешқашан тең бола алмайды. Күнә жұмыс істейтін зинақор еркек пакиза қыздарға тең бола алмайды. Және біздің шариғатымызда мал мүлікте де теңдік міндеттелген. Ол қалай? Қаржылық жағдайда тең болу керек. Егер күйеу жігіттің махар бере алатын және қыздың нәпақасын тауып бере алатын жағдайы бар болса, ол кез келген қызға тең болып табылады. Және асыл дінімізде үшінші теңдікке қаралатын үшінші жағы бар, ол өнері жағынан тең болу міндеттелген. Өнері жағынан тең болуға қалай қараймыз десе, ол мәселен хиджама, тері илеу, көше сыпырушы, сол сияқты мәселен қоғамда бір төмен саналатын өнер иесі қызға тең бола алмайды. Қыздың теңі болу үшін бір жақсы өнер иесі болу керек. Енді бір сұрақ туындайды. Бір қыз өзінің теңі болмаған жігітке тұрмысқа шықса, қыздың уәлиіне, әкесіне, шешесіне, мынау жағы нені некені бұзып тастауға ақысы бар ма? Жауап: иә, қыздың әкешесіне оған құқығы бар. Өйткені мәселен кейбір қыздарды алдау мүмкін де, кейбір жігіттер мынандай жағдайым бар, мынандай жағдайым бар деп. Біздің ауылда бір болған оқиға болған. Бір жігіт мерседес мініп РУВ-да жұмыс істейтін бір келіншек қыздың алдына барыпты. Сонымен қызды машинасына отырғызып алып кеткен, мен прокуратурада жұмыс істеймін деген. О деп жаңа қыз көзі соқыр тиіп кете саған, сөйтсе ертесіне шорти киіп алып огородке кетіп бара жатыр дейді жаңағы жігіт. Қайға огородке? Прокуратура ше? Болды, әшейін алдадым ғой деп айтады дейді. Солай жасауы мүмкін қоғамда. Сол үшін осындай жағдай орын алатын болса, қыз жақтан жаңа некені бұзып жіберуіне толықтай құқықтары бар. Хаза валлаху алам, уа саллаллаху аля набиина Мухаммад.